жаңа айтып отырмыз ғой, ең бірінші бастайтын болсақ, мынау автоэкспедиция Астанадан шыққан, бұл Алтай мұрасы деп аталады. Яғни Алтай мұрасы деген тек қана оның табиғаты, не флора фаунасы, немесе археологиялық тарихи дүниесі ғана емес қой. Я, мұра деген сөз ол кең мағынасы, оған мәдениеті, тарихы жатады. Сол мәдениеттің ең арналы саласы әдебиет. Солай емес пе? Сондықтан бұл тұтас түркі мәдениеті болғандықтан Алтай халқының әдебиеті бізге бөтен емес. Бір ерекше фактіден бастайын, бұл Алтай халқының атақты үлкен өздерінің зерттеуші ғалымы бар, Сергей Сергеевич Каташ деген. Сол Сергей Сергеевич Каташтың көптеген еңбектері бар, оған қазір тоқталамыз. Сол кісінің кандидаттық жұмысына, кейіннен ғылыми жұмысына кеңесші болып, жетекші болған өзіміздің атақты жазымыз Мұхтар Әуезов. Бір ғажабы, бұл кісі кандидаттық диссертациясын жазғанда кәдімгідей 2 жыл біздің Семейдің жанындағы Абай елі дейміз бөрілде тұрған. Оның жеке өміріне де қызық бар, алға өз жерде дүниеге келген, кейіннен шетінеп кеткен баласына Зере деп те ат қойған. Бұл өзі ғажап, қазір мен зерттеп жүрген салаларымның бірі. Ал енді тақырыбы да ерекше. Мұхтар Әуезов ана жақта Шыңғыс Айтматовты қолдап Манасты аман алып қалғанын өзіміз білеміз. Сол сияқты тұтас түркі халқының Қазақстанның маңайында тұрған барлығына қамқорлықпен қараған ол кісі. Мына Сергей Сергеевич Каташқа берген тақырыбы мына еңлік, мына Қозы көрпеш Баян сұлу болған. Біздің ең үлкен лирик-эпостық жыр. Бір ғажабы, сол Қозы көрпеш Баян сұлу қазақтың кең таралғанда бір нұсқасы кәдімгі мына Алтай халқының ауызекі әдебиетіне де қалыптасқан. Қозы көрпеш Баян сұлу деген. Ал Сергей Сергеевич Каташтың кандидаттық жұмысы сол Алтай нұсқасы мен терең қазақтың Қозы көрпеш Баян сұлу салыстырмалы әдебиеттанудан зерттеген. Сондай үлкен еңбегі бар. Сергей Сергеевич Каташ өмір бойы қазақ әдебиеті, қазақтың қайраткерлері туралы үлкен жылы сөздерін айтып өмірден солай өткен адам. Ал енді тұтас айтатын болсақ, бұл Алтай халқының әдебиеті де өте түркінің бір тармағы болғандықтан өте бай. Мәселен, соның бірі, мысалы, қырғыз халқында ең үлкен Манас болса, сондай бір үлкен шығармалар бұлардың ол Мадай қара деп аталады. Ол міне батырлық эпос. Одан басқа да жинаққа енді жалпылап айтатын болсақ, Мәскеуден 16 томдығы батырлық эпостың бұл кісілердің жарық көрген Алтай халқының. Алтай халқы өзі білеміз Алтай кіжі, телеу, телеңгіт, шор деген сүйектерден тұратыны белгілі тұтас Алтай. Енді биік Алтай дейтін болсақ, біздің осы түркі халықтарының көптеген тілдерінің бәрі Алтай тілдерінің қатарына жататыны белгілі. Міне осы тұрғанда да көптеген зерттеулер жасалып жатыр. Содан кейін біздің жырсы жырау дейміз, сол сияқты бұл кісілер оны қайшы деп атайды өздерінікін. Атақты ұлағы ашық, міне бүгін біз музейіне бардық, не болмаса жаңағы Сергей Сергеевич Каташты айттым, атақты Сораз Ақып, мынау Алтайстика, Алтай тану институты бар жаңағы Таулы Алтай қаласында. Ол атақты сол зерттеуші үлкен Сораз Ақыптың атында. Міне осылардың барлығын салыстыра келгенде бізде жақындық та бар. Сонымен бірге бағана айтып өткенімдей, мына Алтайды мекендеп отырған халықтың ішінде тәуелсіздік алған тұңғыш түрік халқы ол қазақ біздің. Қазақ елі, яғни тас түскен жерін ауыр дейді, жан жағында өзінің түркі бауырларына үлкен қолдау жасау керек.